Қазақстанның әділет министрлігі жеке сот орындаушылардың жұмысына қатысты әдістемелік ұсынымдар мен сыйақы мөлшерлемелерін бекітті. Бүгінгі бағдарламада біз сот шешімдерін орындау үшін қанша төлеу керектігін, сот орындаушылардың не істеуге құзыреті бар екенін және қазір оларға не нәрсеге қатаң тыйым салынғанын айтамыз. Жұмыстың жаңа қағидалары Қазақстан Республикасы Әділет министрінің 2023 жылғы 27 маусымдағы бұйрығымен бекітілген және ол 10 күннен кейін, яғни шілдеде күшіне енді. Бірақ алдымен мынаны анықтап алайық. Жеке сот орындаушысы деген ұғымды заң қалай түсіндіреді? Жеке сот орындаушысы заңды тұлға құрмай-ақ, тек сот шешімдерін орындау жөніндегі қызметпен айналысу құқығына лицензия негізінде атқарушылық құжаттар бойынша жеке тәжірибемен айналысатын Қазақстан Республикасының азаматы. Жұмысқа рұқсаттаманы уәкілетті орган береді. Бүгін жаңартылған құжатта жазылған сот орындаушылардың жұмысының негізгі мәселелері туралы сөз қозғайық. Сонымен алдымен нені білу керек? Сот шешімдерінің іске асырылуына жауапты адамдардың қызметіне ақы төлеу мөлшерін анықтаған абзал. Сома істің санатына байланысты болады. Мүліктік немесе ақшалай сипаттағы атқарушылық құжаттар үшін келесідей мөлшерлеме белгіленген. Егер қарыз 60 айлық есептік көрсеткішке дейін болса, онда өндіріп алынатын соманың 25% төленеді. 60-тан 300 айлық есептік көрсеткішке дейін болса, өндіріп алынатын соманың 20% беріледі. 300-ден 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін 15%. 1000-нан 5000-ға дейін болса 10%, 5000-нан 10000-ға дейін болса өндіріп алынатын соманың 8% төленеді. 10000-нан 20000 айлық есептік көрсеткішке дейін 5% және 20000-нан жоғары болса өндіріп алынатын соманың 3% мөлшерінде ақша ұсталады. Өндіріп алынатын соманы атқарушы құжатта ақшалай талаптардың мөлшері деп атайды. Бұл несие берушінің мәжбүрлеп орындауға қойған ақшалай талаптардың бөлігі болуы мүмкін. Мәселен, борышкер алынған ақшаның белгілі бір процентін төлемеген болуы ықтимал. Өндіріп алынатын соманы қалай есептеу керектігін нақты мысалмен көрсетейік. Қарыз 1 миллион теңгеделік. Бұл сома қанша айлық есептік көрсеткішке тең екенін анықтау керек. Ол үшін 1 миллион теңгені 3450-ге бөлеміз. Себебі 2023 жылы айлық есептік көрсеткіш мөлшері осындай. Алынған нәтиже 289 айлық есептік көрсеткіш. Сот орындаушының жұмысына 20% ақы төленеді. Борышкердің түпкілікті көлемі 1 миллион 200 мың теңге болады. Егер мүліктік сипаттағы атқарушылық құжат ішінара орындалса, онда жеке сот орындаушысына оның қызметі үшін өндіріп алынған сомаға немесе мүліктің құнына пропорционалды төлемнің бір бөлігі ғана төленетінін есте ұстаған жөн. Мүліктік емес, яғни ақшалай емес сипаттағы атқарушылық құжаттар туралы сөз болғанда басқа төлем тарифтері қолданылады. Мысалы, көшіру немесе қоныс аударту туралы іс жүргізу, борышкердің белгілі бір әрекеттерді орындау немесе керісінше оларды жасаудан бас тарту міндеттемелеріне қатысты даулар. Мұндай жағдайларда жеке тұлғалардан 50 айлық есептік көрсеткіш, заңды тұлғалардан 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде төлем алынады. Егер талап қоюды қамтамасыз ету, мүлікті тыйым салудан және өзге де атқарушылық құжаттардан босату туралы сөз болғанда, жеке тұлғалар 10 айлық есептік көрсеткіш, заңды тұлғалар 20 айлық есептік көрсеткіш беруі қажет. Бала мен қарым-қатынас тәртібі туралы істе жеке тұлғалардан ай сайын 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде төлем алынады. Істің үшінші түрі мерзімді төлемдерді өндіріп алу туралы атқарушылық құжаттарға арналған. Мысалы, алимент өндіріп алу немесе зиянды өтеу. Ол 90 сайын өндіріп алынатын сомадан 1 айлық есептік көрсеткіш болады. Яғни, балаға алимент төлейтін ата-ана 3 айда бір рет жеке сот орындаушысына 3450 теңге төлеуге міндетті. Егер сот орындаушының алдындағы қарыз сомасы өссе, онда төлем мөлшерлемесі де өзгереді. Бұл ретте жеке сот орындаушысы үшін қаражатты өндіріп алу бекітілген проценттерге сәйкес. Айлық есептік көрсеткіш мөлшерлемесіне байланысты жүзеге асырылады. Тағы нені білу керек? Бала мен қарым-қатынас тәртібі туралы атқарушылық құжаттар бойынша жеке сот орындаушының қызметіне ақы төлеу өндіріп алушы мен борышкерге тең үлестермен жүктеледі. Тұтастай алғанда, мемлекет борышкерлерді сот шешімін мәжбүрлеп орындау кезінде жеке сот орындаушыларының жұмсаған барлық шығындарын өтеуге міндеттеді. Сот орындаушыларына төлем жасамау үшін не істеу керек? Істі олардың қарауына жеткізбеу қажет. Яғни, сот шешімі қабылданғаннан кейін оны орындау керек.